Жазғы демалысқа шыққан депутаттар аймақтарды аралап жүр. Мәжілісмендер Әбдіманап Бектұрғанов пен Омархан Өксікбаев және Марат Бопазов Алматы облысы Қапшағай қаласындағы спорт алаңдарының жұмысымен танысты. Нұр Отан партиясының депутаттық фракция мүшелерімен кездесуге жас спортшылар мен тұрғындар келді. Қала басшылығының сөзінше былтыр Шохан Уәлиханов атындағы орта мектеп жанынан футбол, волейбол, баскетбол, воркаут, боксерлік алаңдар, киім ауыстыратын бөлмелер салынып, ел игілігі үшін пайдалануға берілген. Сондай-ақ стадион маңында 45 көлікке арналған арнайы автотұрақта ашылған. Ал биыл партияның жаңа жобасы аясында қосымша 14 миллион теңгеге жүгіру жолдары, баскетбол мен футбол алаңдарының қоршауларын жасау жоспарда бар. Спорт денсаулық кепілі дейді. Ертең жасымыз болсын, үлкеніміз болсын, денсаулығымыз жақсы болатын болса, жұмыс та жақсы болады. Елімізді қуатты болады. Жалпы, мына осы партияның жобасының арқасында, Қапшағай қаласында, мына кітапханаларда цифровизацияға байланысты қабыс программасы арқылы, мына жаңағы кітапханаға бармайық, үйде отырып алып, жаңағы осы жаңағы кітап әлемінде не болып жатқандарын байланысты да, қол жетімділікке байланысты да біраз жұмыстар жасалынып жатыр екен.